бір-бірімізге жылылық сыйлаймыз. Қайырлы таң, ұстазым! Қайырлы таң, ұстазым! Шеңберге тұрайық, жылылық сыйлайық. Доброе утро, учительницы! Доброе утро, друзья! Посмотрите друг на друга, пожелайте добра. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I am glad to see you. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, қараңдаршы, бүгін бізге қонаққа кім келіп отыр? Әйгерім атты қуыршақ келіп отыр екен. Қараңдаршы, Әйгерімнің киімдеріне қараңдаршы, сау келесі, камзолы, көйлегі өте әдемі екен. Неге әдемі екен білесіңдер ме, балалар? Дұрыс айтасыңдар. Киімдері, сау келесі, ою өрнектермен безендірілген, балалар? Сол үшін осы ою өрнектер киімдерге әдемілік, сәндік береді екен. Және де осы ою өрнектер біздің осы қазақ халқымыздың ұлттық киімі екенін білдіреді екен. Қараңдаршы, балалар, Әйгерімнің қоржынында бізге хаты бар екен. Ашып көреміз бе, балалар? Әйгерімнің хатында бізге тапсырмалар бар екен. Жұмбақтар бар екен. Балалар, егер де біз осы жұмбақтарды шешсек, Әйгерім бізді саяхатқа өзінің көрмесіне апарады екен, балалар. Қане жұмбақтарды шешіп көреміз бе, балалар? Қане оқып көрейікші. Киелі бір жануар, үстінде екі тау бар. Дұрыс айтасыңдар, түйе. Ал енді қараңдаршы, мына ою өрнек түйе табан деп аталады екен. Бұл түйе табан деп атағаны, бұл түйенің басқан ізіндегі табанына ұқсайды екен. Сол үшін бұны түйе табан деп атаған екен, балалар? Және де өркеш деген ою өрнек бар екен. Қараңдаршы, балалар, бұл түйенің үстіндегі таушығына ұқсайды екен, балалар? Сол үшін бұны өркеш деп атаған екен. Келесі жұмбағымызды оқып көрейікші, балалар. Кішкентай ғана бойы бар, аударып киген тоны бар. Ой, дұрыс. Мына ою өрнекке қараңдаршы. Бұл қандай ою өрнек? Қошқар мүйіз. Бұны қойдың, қошқардың мүйізіне ұқсатып, бұны қошқар мүйіз деп атаған екен, балалар? Келесі жұмбағымызды оқып көрейікші. Айнаға қараймын, шашымды тараймын. Тарақ, дұрыс айтасыңдар. Мынау тарақ. Бұл осы ою өрнекті тарақ деп, бұны тарақтың тістеріне ұқсатып, тарақ деп атаған екен, балалар? Тарақтың тістеріне ұқсатып, тарақ деп атаған екен. Келесі жұмбағымызды оқып көрейікші. Адамға серік, күзетке берік. Ит, дұрыс. Мына ою өрнек. Ит құйрық. Бұны иттің, күшіктің құйрығына ұқсатып, ит құйрық деп атаған екен, Балалар, осымен қатар біздің қазақ халқымыздың ою өрнектерінің түрлері өте көп екен. 200-ден астам ою өрнектерінің түрлері бар екен. Осы ою өрнектерді біздің апа-әжелеріміз қол шеберлікте қолданған екен. Киімдерге, алашаларға, кигіз үйге, ыдыстарға және де әшекей бұйымдарға осы ою өрнектерді әдемілеп салып, сол үшін біздің осы бұйымдарымыз, осы ою өрнектер әдемілік, сәндік береді екен, балалар? Балалар, біз Әйгерімнің тапсырмасын орындадық, жұмбақтарды шештік. Енді біз Әйгерімнің көрмесіне саяхатқа барамыз. Балалар, өткен сабақта, балалар, біз құрғақ жүннен сүйрет, гүлдер жасадық, осы сүйретімізді біз Әйгерімнің көрмесіне сыйлыққа ала барайға, балалар? Қан жүндер, біз Әйгерімнің көрмесіне саяхатқа барамыз, балалар. Сиқырлы кілемшемізге қараңдарш, балалар. Сиқырлы кілемшемізде әдемі ою өрнектермен безендірілген екен, Қаны кілемшемізге жайғасып, саяхатқа барамыз Әйгерімнің көрмесіне. Қан жайғасып аламыз.
көрмеге де жетіп келдік, балалар? Ал енді мына сыйлығымызды Әйгерімнің көрмесіне жайғастырайық, кән? Қойындашы, балалар. Сыйлығымызды қоямыз, кән? Жарайсыңдар, балалар. Ал енді, балалар, қарандашы, Әйгерімнің көрмесі қандай керемет, балалар? Бұл жерде біздің қазақ халқымыздың барлық қол өнерінің түрлері бар екен, балалар? Қарандашы, біздерге қол өнерімізге біздің ағаштан жасалған ыдыстарымыз, бұның бәрі біздің қазақ халқымыздың қол өнеріне жатады. Біздің апа әжелеріміз осы ыдыстарды ағаштан жасап, ыдыстар жасаған екен. Және де қарандашы, тоқма тоқу, кесте тоқу, бұның бәрі біздің ата-бабаларымыздың қол өнеріне жатады, балалар. Қарандаш, сосын осын өткен сабақта біз құрғақ жүннен суреттер жасадық, Бұл жерде де, көрмеде де құрғақ жүннен жасалған суреттер бар екен. Қарандашы, гүлдер, жайлау, біздің қазақтың жеріміздің жайлауы, әдемі жүннен жасалған, құрғақ жүннен жасалған суреттеріміз. Ал бұяқта қарандаш, балалар, біздің жануарлардың сүйектерінен жасалған бұйымдар бар екен. Асықтардан, осы асықтарды біз ойындарға қолданамыз, балалар, шашка, және қол моторикасын дамытатын әртүрлі ойындарға қолданатын біздің сүйектен жасалған осы бұйымдарымыз. Және де қарандашы, әшекей бұйымдар, бұларға да ою өрнектермен безендірілген әдемі әшекей бұйымдарымыз. Және де балдар қарандашы, біздің қазақ халқымыздың ұлттық киімдері. Ұлттық киімдерде әдемі ою өрнектермен безендірілген, осы ою өрнектер арқылы осылар біздің ұлттық киіміміз екенін білдіреді. Ал енді балалар, кигіз үйге қарандашы. Кигіз үйде не көріп тұрсыңдар? Торсық бар екен, сандық, көрпешелер, домбыра, бұның бәрі әшекей бұйымдар, бәрі ою өрнектермен безендірілген екен, балалар, Ал енді балалар, қарандашы, біздің Әйгерімнің кигіз үйінде киіз текемет жетпей тұр екен, балалар? Соны жасап береміз ба? Олай болса, біз қайтадан өзіміздің сиқырлы кілемшемізге отырып, шеберханамызға барамыз, балалар? Кән жайғасып, мініп аламыз, кән жайғасып. Шеберханаға да келіп, балалар, келіңдер. Жайғасып отырамыз. Балалар, жұмыс бастамас алдын қолымызға наларымызды киіп аламыз. Балалар, біз өткен сабақта жүнмен жұмыс жасадық, құрғақ әдісімен жұмыс жасадық. Ал енді бүгін біз осы жүннен сулы әдісімен сабынды суды қолданып отырып, киіз басамыз. Киіз басу бұл біздің ата-бабаларымыздан қалған қол өнер. Киіп алыңдар, балалар. Ал енді мына жүндерімізді біз тақтап, көлденен және тігінен қойып шықтық, балалар, Ал енді осының үстіне матамызды төсеп, сабынды суды қолданамыз, балалар. Сабынды суды тегіс шашып шығамыз. Тегіс шашамыз. Балалар, біз қолданып отқан жүніміз бұл жануардың терісінен алған табиғи материал. Балалар, сосын жүнмен жұмыс жасап атқанда
балалар тегіс шашып шықтық па? Шашыңдар, шашың. Тегіс шашып шығамыз. Киіз басу біздің апа әжелерімізден ұмытылып қалған қол өнер. Соны біз қайтадан жаңғырту үшін қазіргі технологиямен қолданып жатырмыз, балалар. Тегіс басамыз. Сабынды суды тегіс шашып шығамыз, тегіс. Біздің апа әжелеріміз қол шаруашылықта ең көп қолданатыны түйе және қой жүні. Ең көп қолданатыны түйе мен қой жүні. Және де осы жүннен біздің әжелеріміз жіп жасап, әртүрлі киімдер, бас киімдер тоқыған осы жүннен. Жүн өте жылы болады қыста. Жүннен жасалған киімдеріміз жылы, әрі жұмсақ болады. Тегіс бастық па, балалар? Тегіс басамыз. Және де киіз басу технологиямызда бұл қол моторикасын дамытады. Және біздің алақандарымызға бұл массаж болады екен, балалар, Кәні, тегіс шашылып болды ма, тегіс. Енді шетінен қысып ораймыз. Балалар, қысып ораймыз. Ораймыз және бүйтіп қысамыз, басып қысамыз. Қысамыз, тегіс қысамыз. Сол кезде тігінен және көлденен қойып шыққан жүндеріміз бір-біріне бірігеді екен. Сөйтіп, киіз басу осылай жасалады екен. Қысып. Қайтадан басамыз. Тегіс. Енді жай матасын ашып көріңдерші. Жүндеріміз бір-біріне бірікті ма? Жай бұлай ашып көреміз. Болды, енді қайтадан қоямыз. Дұрыс, дана дұрыс. Жарайсыңдар, балалар. Ал енді матасын ашып тұрамыз, жоқ. Матасын ашып болып, үстіне ою өрнектерімізді қойып шығамыз, оюымызды. Оюымызды қойып шығамыз. Оюды ортасына қойып, үстіне матамызды қайтадан төсейміз. Жабамыз матаны. Енді сабынды суымызды қайтадан оюымыздың үстіне шашып шығамыз. Тегіс шашамыз, тегіс суды. Тегіс шашып шығамыз. Дұрыс, балалар. Енді қайтадан басамыз. Қатты басамыз. Тегіс шашып шығыңдар. Су тегіс шашылса, жүн бір-біріне бірігеді екен, балалар, Қатты басамыз. Қайтадан орап шығамыз. Орап. Ораймыз, қысып ораймыз, қысып ораймыз. Қысып ораймыз. Дұрыс, балалар.
Жай қайтадан ашып көреміз, балалар. Ашып көреміз, жай. Енді үстіндегі матамызды аламыз. Кән? Дана көрсетші. Мұны. Осылай жүндеріміз бір-біріне бірігіп, киіз текеметіміз шықты. Кән, балалар? Жарайсыңдар, балалар. Тамаша. Киізіміз біздің көрмемізге, Әйгерімнің көрмесіне киіз басып бердік, балалар, Балалар, біз нені қолдандық? Сабынды, су мен жүнді. Жүнді қолдандық, Балалар, қандай ою өрнек салдық біз? Қошқар мүйіз. Қошқар мүйіз. Мирас, сенің ой өрнегін түсі қандай? Қызыл. Қызыл. Дана, сенің кіші? Қызыл. Жанару? Көк. Көк. Жарайсыңдар. Балалар, біздің киізімізге Әйгерім қуанып, рахметін айтып отыр, балалар, Осы киізіміз кепкеннен кейін біз кептіріп, көрмеге сыйлыққа береміз. Шашадыңдар ма, балалар? Осы ою өрнектерді біз қолданып киіз бастыға, балалар, Шашаған болсаңдар, қолдарын сүртеміз, кән, балалар? Қолдарын сүртіп. Жасаған киіздерімізді біз Әйгерімнің көрмесіне береміз, балалар, Кән, қолдарында шешеміз. Ал енді, балалар, шашаған болсаңдар, серпіту сатын жасап алайға, балалар. Кән, келіндер, серпіту сатын жасаймыз. Серпіту сатын жасаймыз. Балалар, келіндер. Серпіту сатын жасаймыз. Кән? Ал балалар тұрайық, ою өрнек сызайық, түйе табан ботагыз, қойызымен қос мүйіз, қарға тұян шыққаныз, бүршікпен гүл әдемі, ою өрнек әлемі, қылғаланда алайық, Жарайсыңдар, балалар. Кән, жайларымызға отырамыз. Енді, балалар, мен сендермен дидактикалық ойын ойнағым деп тұр. Бұл ойынның аты ою өрнектің сыңарын тап деген ойын. Мына жерде мен сендерге ою өрнектерді араластырып тастайым. Сендер осылардың сыңарын тауып құрастырамыз, балалар. Кәні түстеріне қарап, алыңдар. Оюларды құрастырамыз, кән? Кән, әдемілеп құрастырамыз, оюлардың түрлерін құрастырамыз, дұрыс, балалар. Болдым. Жоқ, ана, болдым. Кәні? Уақытым болдым. Кән? Кәні? Болдым. Кән? Ой, жарайсың, кән? Міні? Мен де болдым. Кәні? Жарайсыңдар. Айзере, сенікі дұрыс емес. Жасаймыз, дұрыс. Тағы бір ойымыздайды. Кән? Бір ойымыздайым болды тағда. Дұрыс, бұл басша дұрыс. Бұлай. Енді, кән? Дұрыс, кән? Сәл ары қоямыз.
болдым. Ой, жарайсыңдар балалар, қараңдаршы. Біздің ою өрнектеріміз көрдіңдер ма? Ою өрнектің түрлері өте көп екен, және бұл ою өрнектер өте әдемі, керемет, әртүрлі заттарға бізге әдемілік, сәндік береді екен, балалар? Балалар, бүгін біз немен таныстық? Ою өрнектермен. Қандай ою өрнектің түрлерін білесіңдер, балалар? Қошқан мүйіз, итқұйрық, қара, толқын, Тағы да? жастық. Жоқ. Су өрнегі бар екен, Тағы да құсқа ұқсаған ою өрнек, құсқанақ деген ою өрнектеріміз бар. Балалар, осы ою өрнектерді жан жануарларға, құстарға, және де өсімдіктерге, әртүрлі заттарға ұқсатып шығарған екен біздің ата-бабаларымыз. Осы балалар, сендер біздің еліміздің болашағысыңдар. Сол үшін осы біздің қазақ халқымыздың қол өнерін біліп жүріңдер, қастерлеп, сақтап, біліп жүріңдер. Осы ою өрнектер біздің ата-бабамыздан қалған қол өнер екенін ұмытпаңдар, балалар. Балалар, бүгін сендер өте жақсы жұмыс жасадыңдар. Киіз бастық, балалар, Киіз басу бұл біздің ата-бабамыздан қалған құнды қол өнер. Бүгін біз қолданған киіз басу технологиясы баланың дұрыс дамып жетілуіне және ұлттық құндылықтарды танып өсуіне көмектеседі. Баланың ұсақ моторикасын дамытады. Ұмытылып қалған ата-бабамыздан қалған ұлттық өнерді қайта жаңғырту үшін осы технологияны пайдаланып жатырмыз. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.